9 жыл 1 ай 18 күн. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл толуына орай қалалық жастар ресурстық орталығы кездесу шарасын ұйымдастырды. Жас буынмен жүздескен жанның бірі Асхат Қоспанов. Ол ауған жерінде жүргізуші болып қызмет атқарған. 90'ның 25'si, 81'si жылы біз Ауғанстанның жеріне түстік. Сол жерде Шындант деген қалада, енді қала, провинция болады ғой. Сонда жерде жүргізуші болып қызмет атқардым. 2 жыл, 1 ай Ауғанстанның өзінде қызмет атқардық. Енді ол былай айтып түсіндіруге де өте қиын жағдай ғой. Қазіргі біздің күнімізбен біздің өмірімізбен ол жақтың өмірін салыстыруға болмайтын жағдай. Өйткені екеуі жер мен көктей айырмашылығы. Ол халық қайтып түсіндіре алмайсың, не жарық жоқ, не дұрыс жол жоқ. Халықтың тұрмысы өте ауыр. Ел ағасының қабырғасын қайыстыратын бір жайт қазіргі жастардың әскерден қашуы. Біз борышымызды өтеуге бармасақ намыстанатын едік, дейді ардагер. Біз намыстанатынбыз. Әскерге бармасақ біз үшін ол өте ауыр соққы болатын. Біз елімізді, жерімізді қорғауға біз талпынып тұрдық. Біз өзіміздің еліміздің былай айтқанда патриоты болдық. Біз ант қабылдадық. Отан алдында, халықтың алдында, ал біз сол антымызды абыроймен орындап келдік пе деп ойлаймын. Афганцев войны наших студентов. Бұл жерде ардагерлер мен жастар отыр. Ұйымдастырып отырған кешіміздің мақсаты ұл-қыздарға өткенімізді таныту. Олар соғыс көрген жандарға қарап өздерінің өмірлерін бағаласа екен дейміз. Шақыруымызды қабыл алған аға буынға алғысымыз шексіз. Жиында ардагерлерге арналып ән шырқалды. Шара соңында 20 шақты азаматқа алғыс хат пен кітапшалар табыс етілді. Әр кітапшаның сыртында ардагерлердің суреттері басылған. Мәдина Қаби, Александр Янсен, МТРК.